الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. بز ابن جزي الكلبي رحمه الله تعالى نن التسهيل لعلوم التنزيل أط تفسير كتابنا سابقا وتوجد قناتك ولكس تفسير كتابنا كرسبي سريتندي تفسير شي أدم غا كيريك تبولغان ونيك بابتان تراتن بر كريمت كرسبينا бір өзі бір өз алдына бір кітап болуға тұратын керемет кіріспені айтып өткен. Біз соны өтіп жатқан едік. Ол жерде Құранға қатысты 12 ғылым деген бапқа келгенбіз. Алдыңғы сабақтарда естеріңізде болса, тәпсір ғылымы, екіншісі қирағат ғылымы жайлы сөз қозғадық. Енді ахкамул Құранға келіп тоқтадық. وأما أحكام القرآن فهي ما ورد فيه من الأوامر والنواهي дейді. Ал Құран үкімдеріне келетін болсақ, ахкамул Құран деген ол Құран үкімдері деген. Сол ахкамул Құранға келетін болсақ, ол дегеніміз Құранда келген бұйрықтар мен тыйымдарға қатысты мәселелер дейді. Уал масаил фиқия, және фиқ мәселелері осы ахкамул Құран деген айдардың астына жатады дейді. Ва қала бағдул улема, кейбір ғалымдар былай деген дейді. Инна аятил ахками 500 ая. Құран-ы Кәрімде үкімдерге қатысты аяттар 500 аяттан тұрады деген дейді. وقد تنتهي الى اكثر من ذلك اذا استقصى تتبعها في مواضعها دейді. Егер де адам әрбір орнын зерттеп, санап шығатын болса, 500-ден де асып кетуі мүмкін дейді. وقد صنف الناس في احكام القران تصانيف كثيره دейді. Адамдар, яғни ғалымдар осы ахкамул Құран саласында өте көптеген жағы кітаптар жазған. Ва мин ахсани тасанифил машариқа фиха таалифу Исмаил ал-Қази ва ибн аль-Хасан Киях дейді. Мына шығыс ғалымдарының ішіндегі ең жақсы осы ахкамул Құрандағы ең жақсы жазылған кітаптардың бірі ол Исмаил ал-Қазидің және ибн аль-Хасан Кияхтың Ахкамул Құран еңбектері болып табылады дейді. Жалпы шығыс батыс деген не? Шығыс дегеніміз мынау Мысырдан мына жаққа, ислам әлемінің мына жағының барлығы шығыс деп аталатын болған. Мысырдың арғы бетінен ана жаққа қарап барлығы батыс деп, осылай шығыс батыс әлемі деп осылай қарастырылатын болған. Бірақ ва мин ахсани тасанифи ахли ал-Андалуси таалифул Қази ал-Имам Абу Бакр ибн аль-Араби дейді. Ал Андалус халқының ең жақсы осы Ахкамул Құрандағы еңбектерінің қатарында Қази имам Абу Бакр ибн аль-Арабидің еңбегі дейді. Ал Қази аль-Хафиз ибн Мухаммад ибн Абдул-Мунъим ибн Абдул-Рахим аль-Маруф ибн аль-Фарас дейді. Яғни Мухаммад ибн Абдул-Мунъим ибн Абдул-Рахим ибн аль-Фарас деген атпен танылған кісінің еңбегі де Андалустағы ғалымдардың ең жақсы кітаптарынан бірі болып табылады дейді. Бұл кісі қарасаңыз шығыстағы ең жақсы кітапты айтты, батыстағы ең жақсы деп айтты. Енді мен сізге бүкіл ислам әлеміндегі ең жақсы ахкамул Құранда жазылған еңбек қайсы деп сұрасаңыз, соны айтайын. Ол Әл-Жассас деген кісінің ахкамул Құран деген тәпсірі болып табылады. Жассас деген кісінің ахкамул Құран деген тәпсірі кітабына қарайтын болсаңыз, өте керемет кітап екенін көресіз де, одан кейін келген бүкіл мына тілге алынған барлық ғалымдар көп жерінде сол Жассастың кітабына сүйеніп жазған. Сондықтан да бүкіл ислам әлеміндегі көшбасшы ең күшті кітап осы саладағы Ахкамул Құран, Жассастың Ахкамул Құран деп айтады дедік. Ва амма ан-насху фа хуа йаталлақу біл ахками ли'аннаха махаллу ан-насхи из ла тунсаху ал-ахбару ва ла будда мин маърифати ма вақаъа фил Құрани мин ан-насихи валь-мансух. Ал насқа келеді. Насқ дегеніміз үкімін жойған, күшін жойған деген мағынаны білдіреді. Ол үкім аяттарына қатысты үкім мәселе болып табылады дейді. Неге? Өйткені үкім аяттары, үкімдер, яғни үкімдер ғана күшін жою құзыретіне ие дейді. Үкімдер ғана. Себебі жаңағы бұрынғы өткен хабарлар, немесе ақида мәселелері ол үкімін жоятын аяттардың, яғни үкімін жоятын мәселелердің қатарына жатпайды. Олар үкімін ешқашан жолмайды дейді. Және де Құранды оқитын адам, тәпсір саласына кірген адам міндетті түрде үкімін жойған және үкімін жойғызған аяттардың қайсысы екендігін жетік
بلوغ ركتيدا. والمحكم وهو ما لم ينسخ. يعني ده نسخ بول ما يكون جوي مغان محكم آية طارد ده جيتك بلوغ ركتيدا. وقد صنف الناس في ناسخ القرآن ومنسوخ تصانيف كثيرة، وأحسنها تأليف القاضي أبي بكر ابن العربي دي ده. وصل ناس قرآن نسخ ناسخ القرآن ديجن صلاة ده كوب ديجن غلمدار وتي كوب ين بكتير جزغان دي ده. سول ين بكتير نشندك ين جخصلاره جخصه دي ده. قاضي أبو بكر بن العربي دين ين بيقبل طابلات دي ده. وقد ذكرنا في هذه المقدمات بابا في قواعد النسخ. وصل كرسبي مزد دي ده نسخ دين يريجيليره ني أرنغان أرنائي برباب عتبة التقديدة. وذكر ما تقرر في القرآن تقرر في القرآن من المنسوخ، وذكرنا سائره في مواضع تيدا. جنيد تيدا وصو قرآن كارم دي أكمن جويغان آيات تار جايل آيات بتك جنيد أهر بر آيات تار دي وز ورندا دا تلقي آل بتك دي. يعني أكمن جويغان بوصا يكي أكمن جويوش آيات تار بوصا وندا وزجلرن قرآن كريم بارسند آيت بيتك دي. وأما الحديث حديث غلنا كده مصر، فيحتاج المفسر إلى روايته وحفظه لوجهين دي. تفسير شغال حديث غلمنا يكه جاختما مختاج بلطي دي يكه جاختما قجت لكتون دي. برنسة الأول أن كثيرا من الآيات في القرآن نزلت في قوم مخصوصين، ونزلت بأسباب قضايا وقعت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم من الغزوات والنوازل والسؤالات. برينش جديد كوبتغن قرآن آيات تارا پیغمبر صلى الله عليه وسلم زمان داغ بيلگلي بر قوم داردن üstünde تسولگن جاني ده بيلگلي بر سيبتر من پیغمبر صلى الله عليه وسلم زمان داغ جاغ غزواتتار سول كزده ورنالغن جانا اوغالار نمسي صحابالардын сураган сурақтары мүшриктердин сураган сурақтары болгон солардың қарсысына түсірілген дейді. Сіз сол аяттарды түсіну үшін сіз сол мәселелерді білуіңіз керек. Ол мәселелердің барлығы хадистер болып табылады. Уала будда мин маарифати залика лиюлама фима назалат алая ва фима назалат ва мата назалат дейді. Жаңа айтылған нәрселердің барлығын білуіміз керек. Неге? Өйткені ол аяттар неге түсті, қашан түсті және кімнің үстінде түсті, осы нәрселерді біз білуіміз үшін дейді. فإن الناسخ يبنى على معرفة تاريخ النزول لأن المتأخر ناسخ للمتقدم دي. بس بر آياتتن وزغ آياتتن üstünde كشن جويوشي كن بلومز شن بز onun قشن قاي وقتا تسكن بلومز كرك دي. نيجي ويتكين برنچ تسكن آياتتا يكنچ تسكن آيات كشن جويات دي. Sonu biz bilmemiz gerek. الثاني يكنچ أنه ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم كثير من تفسير القرآن فيجب معرفته. پیغمبر صلى الله عليه وسلم көптеген тәфсирлер келген. Яғни пайғамбар صلى الله عليه وسلم Құран аяттарын тәфсирлеген деген жайлы көптеген хадистер келген. Міне біз сол нәрсені білуіміз керек дейді. Неге? لأن قوله عليه السلام مقدم على أقوال الناس. Өйткені пайғамбар صلى الله عليه وسلمнің сөздері өзге адамдардың сөзіне қарағанда алға жылжытылады. Егер де мәселен бір жерде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сөзі тұрса да бір аяттың тәпсірінде және басқа адамдардың сөзі тұрса, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сөзін аламыз да басқа адамдардың сөзіне мән берместен тастап өтіп кетеміз. وَأَمَّا الْقِصَصُ أَوْ قِصَّلَرْغَ كَلِمَةُ مُوسَى قُرْآنَهُ فَهِيَ مِنْ جُمْلَةِ الْعُلُومِ الَّتِي تَضْمَنُهَا الْقُرْآنُ فَلَا بُدَّ مِنْ تَفْسِيرِهِ. قِصَصَرْغَ كَلِمَةُ مُوسَى بُلْ Құран-ы Кәрім өз ішіне қамтыған бірнеше мәселелердің, бірнеше тақырыптардың бірі. Сондықтан оны да біз тәпсірлеуіміз керек. Оны да біз халыққа түсіндіріп беруіміз керек. Илля анна дарури минху ма йатаваққафу тафсиру алейхи. Бірақ дейді, қажеттілік туындайтын нәрсе жаңа қиссалардың ішінде. Тәпсір онсыз болмайтын дүниелер тәпсірге керекті. Тәпсірге мұқтаж болған қиссалар болып табылады дейді. وما سوى ذلك زائد مستغنى عنه وقد مستغنى عن تيدا. أولاً قصة جاء تفسير دن معنىس أشبر وش بولمغان قصة لاردن بارلغة كندي بولغة بولاتن أرتخشا دنيلر ديدا. هرينة ونون دا پايداس بار. براق مران دي قصة كتاب تاردا تلغي ألمباسا جن بولات.
وقد أكثر بعض المفسرين من حكاية القصص الصحيح وغير الصحيح دي. كبر تفسير شغالهم دارمز قصصاردن شنو الدروس بار برص بار بار لغن تلقاو ده كوبيت جبرغني، حتى أنهم ذكروا منه ما لا يجوز ذكره مما فيه تقصير بمنصب الأنبياء عليهم السلام دي ده. تبت كبر لرا پیغمبرلардың дәрежесіне лайықты болмаған айтуға болмайтын сөздердің өзін тәпсір кітаптарында тілге алып жіберген дейді. Ау хикаяту ма яджибу танзихухум анху, немесе пайғамбарларды одан пәктеу тиіс болған кейбір лас қиссаларды айтып жіберген дейді кейбір тәпсір ғалымдар. Енді мәселен мынау не дейді, бұрынғы ғалымдардың сөздерін жаңағы халықтардың ішінде қиссаларды тілге алып жібергенде тілге алып жіберген, бірақ оны айтуға болмайды. Мысалы пайғамбарларға жалған жалалар бар да, соларды да тілге алып жіберген кейбір тәпсір шығалымдар. وأما نحن فاقتصرنا في هذا الكتاب من القصص على ما يتوقف التفسير عليه دي. ал біз болсақ дейді, тәпсір мағынасына керекті болған қиссалармен шектелдік дейді. وعلى ما ورد منه في الحديث الصحيح, немесе сол жер сол қисса жайлы сахих хадис келген қиссалармен ғана шектелдік дейді. Ал енді тасауфқа келетін болсақ, وأما التصوف فله تعلق بالقرآن дейді. Ал сопылық ғылымына келетін болсақ, оның да Құранмен байланысы бар дейді. Сопылық ғылымына келетін болсақ, оның да Құранмен байланысы бар дейді. Неге? Лима ворда фил Құрани мин ал маариф ал илахия. Себебі дейді, Құрани кәрімде Алла тағала тарапынан берілетін нелер бар, білімдер бар дейді. Алла тағала тарапынан ғана берілетін білімдер бар дейді. Ва риядатин нуфус, және де адамның нәпсін тәрбиелеу, адамның нәпсін не дейді, аз-аздан жетілдіру, пәктеу мәселелер бар Құранда дейді. Ва танвирул құлуб, және де дейді, жүректің нұрландыру мәселелері бар дейді. Сондықтан да Құранды тәпсірлеуші адамға міндетті түрде сопылық ғылымын білуі керек болады дейді. Ва татхируха биктисабил ахлақил хамида, және де адам жүрегін жақсы мақталған мінез құлықтарды иелену арқылы жүректі тазалау да осы Құранда тілге алынған дейді. Уаджетина бил ахлақи дзамима, және де датталған жаман мінез құлықтардан шеттелу де осы Құранда тілге алынған дейді. Сондықтан да біз сопылық ғылымына Құранды түсіну үшін мұқтаж боламыз дейді. Хаза валлаху алам. وصلى الله على نبينا محمد